Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орай 41 солтүстік қазақстандық мерейтойлық медальдармен марапатталды. Тағы екі азаматқа бірлік алтын медаль табысталды. Солтүстік Қазақстан облыстық ассамблеясының 20-шы сессиясы өңірдегі этномәдени бірлестік өкілдері ұсынған көрмеден басталды. Бірлік пен берекенің ұйытқысы бола білген түрлі ұлт өкілдері бүгінгі бейбіт күнді мақтан тұтады. Осы татулығымыз ұзағынан болса деп тілейді. Сондықтан ассамблеясында бірегей институт тұрақтылық кепілі, ал елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жарқын болашақтың жолбасшысы деп біледі. Жиын барысында елдегі татулықты сақтауға үлес қосқан бір топ азамат марапатталды. Сондағы екі адамға облыстың құрметті азаматы атағы берілді. Елбасы арнайы жарлықты қабылдаған кезде ассамблеяның 20 жылдығына байланысты жарлық қабылдаған жоқ. Ассамблеяның жылы туралы арнайы жарлық қабылдады. Себебі оның негізінде еліміздің үлкен бірлік саясаты, елдік саясаты негіз болып жатты. Сондықтан соның аясында біздің мына конституцияның 20 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығы да осы арнайы көрсетілді. Бүгінгі күні біз балаларымыздың болашағына сенімдіміз. Өйткені елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы жүргізіп отырған сындарлы саясаттың арқасында елде тұрақтылық пен татулық бар. Біздің Қызылжар ауданында 9 ұлттық бірлестік бар. Біз ұлтқа бөлінбей бірге жүреміз. 1 мамыр күні бізде жастардың жас қанат ұйымы құрылды. Было организовано молодежное крыло «Жас қанат».